Сәлем достар, осындай әдемі, дәмді әрі ерекше тағам жасағыңыз келсе, менімен бірге жасаңыз. Алдымен сарымсағымызды ұсақтап, төртбұрыштап турап аламыз. Кейін сәбізіміздің жартысын үккіштен өткіземіз. Енді қызып тұрған табамызға біраз май құйып, сәбізіміз бен сарымсақты үстіне тұз салып, бұқтырып пісіріп аламыз. Менде кешегі тамақтан қалған қамыр болған. Қамырдың құрамы дәл мантыға қандай қамыр жасайсыздар, дәл сондай қамырды илеп қойсаңыздар болады. Осылай жұқалап етіп жайып шығамыз. Мантыға кескендей кесіп шығамыз ұзыншақ етіп. Енді әр ұзыншақтың ішіне жаңағы салмамызды дәл видеодағыдай салып шығамыз. Және қамырмен осылай жауып, біраз үстінен басып, қатты бір-біріне жабыстырудың қажеті жоқ, сәл осылай гүл сияқты орап шығасыздар. Қамырдың әр қатпарын осылай гүл сияқты қайырып шығасыздар. Барлығын мантываркаға дізіп 25 минуттай пісіріп аласыздар. Енді тағы да сәбізіміз бен картопымызды осылай кесектеу қылып турап аламыз. Барлығын бір ыдысқа салып, дәміне қарай тұз, паприка, сосын сұйық май құйып араластырамыз. Қызып тұрған духовкаға салып 25 минуттай пісіріп аламыз. Енді етімізді кесектеу етіп турап аламыз. Қатты ұсақтаудың қажеті жоқ. Тамағыңызды үстіне салған кезде дұрыс еттеріңіз көрінбей қалады. Сол үшін біраз кесектеу қылып тураңыздар. Сарымсағымызды төртбұрыштау етіп турап аламыз. Қызып тұрған ыдысымызға біраз май құйып, сарымсағымызды біраз қуырып алғаннан кейін етімізді салып, қызартып қуырып аламыз. Үстіне духовкада жартылай пісіп шыққан картоп пен сәбізімізді салып, жарты сағаттай пісіраміз. Бізде осылай өте әдемі әрі сондай дәмі деген керемет болып шығатын тағам жасалып шықты. Барлықтарыңызға ас болсын, жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп, қолдап, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.